тікелей эфирде жаңалықтар сей хейт кавка жобаларымен елге танылып ресейлік яндекс компаниясынан шақырту алған жерлесіміз дастан айтбайдың тың инновациялық жобасы конгломерант банк деп аталады инноватордың, инноватордың айтуынша онлайн банкингке ел ішінде шектеліп қана қоймай әлемдік транзакцияларды да жүзеге асыра алады бізге мәлім киви пэйпл яндекс деңгей тәрізді төлемдік жүйелер нарықтан өз орнын тауып әрі оған коммерциялық мақсатта қолдануда ал сіз конгломерант банк жайында естуіңіз бар ма ерекшелігі қандай біз қазір кофункционалды инновациялық жоба жайында тереңірек талдайтын боламыз банкинг мобильдік эквайринг онлайн дүкендер мен мобильді қосымшаларға қолайлы мүмкіндік жасайды кез келген кәсіпкер өзінің сайтына не мобильді қосымшаларға аталмыш жүйені орнату арқылы кәсібін дөңгелетіп тұтынушыларына ұтымды кэшбек сыйлай алады конгломерант банкты екі тарапқа бөліп қарастық болады бірінші тарап бұл кәсіпкерлерге арналған екіншісі бұл жеке тұтынушыларға арналған конгломерант банк яғни ә, бұл онлайн банкингте форма платежиді алып кәсіпкерлер өзінің бизнесіне Ө, то есть ә, сайттарына мобильді қосымшаларына орнату арқылы кәсібін дөңгелете алады дастан айтбайдың айтуынша конгломерант банкты қолданысқа наурыз айында play app store сауда алаңдары арқылы енгізу жоспарланып отыр бүгінде тиісті орындардан рұқсат алынуда екен бір айта кетерлігі бұл жобаға мүмкіндігі шектеулі жандарда да алады осылайша автордың есебінше 500 адамға жұмыс орны ашылмақ тұтынушылар үшін ә, жағымды жаңалық бұл жерде кэшбэк, және де транзакциялар қазақстан республикасының территориясымен шектелмейді ә, бүкіл әлем бойынша транзакцияларды өткізе алады минимальный комиссиямен ә, осы тағы коммуналдық төлемдерді төлеу салық налог ә, за имущество транспорт секілді одан бөлек дәрігерге алдын ала жазылу және де тағы телефония ә, интернет төлеу сол секілді оқу орнының ә, мысалға оқу оплатасын төлеу секілді тағы қосымша функциялары бар журналистика мамандығын игерген тақпыш ақпараттық жүйелер саласындағы білімін мәскеуде жетілдірген тың мен ақпараттық технологияға қызығушылығының нәтижесінде осындай конгломерант жүйесі өмірге келді ал жаңа жоба келешегінің қандай болатынын уақыт көрсетеді Нұрсултан жамбыл шыңғысқан абаев қанат махамбетов қызылорда телеарнасы